14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Әбекең әлемдік өркениеттің ортақ қазынасына олжа салған суреткер. Көркем ойдың, көркем әдебиеттің көсем сөзге жол берген тұсында ол ел жұртына үлгі беретін үрдіске қол артып, уақыт мінберіне көтерілді. Ағынан жарылды, адалынан сөйледі. Әлі де қоғам мен қауымды толғандырған келелі мәселелерде кең толғар пайым қажет болғанда, қаламына қайраткер сөз ұштап, шынайы пікірі мен шырайлы пәтуасын жайып салады. Жұртының мүддесі үшін жазары таусылмаған жазушы болу да бір бақыт қой. Шіркінай, осындай қазақ көбірек болса екен деп тілеймін. Нұрсұлтан Назарбаев. Тұр орнында дүние жермен көгім. Неге мұнша мен осы жермен демін. Тұр орнында арқайын елмен жерім. Жөн бослай теңселіп сенделгенім. Сенделгенім жөн бекен жан сауында, жастса жетіп ажайып тамсануға, қармақ кірген балықтай жем сауына, қақым барма опынып сан соғуға. Санды соғып опынар қақым барма, жансыз да арзық жанды да ақым барда, өкпайтқаным ажалы кеп қалқымдарда, нәр тамзар аузыма жақындарға. Шермендемен ешкімге есем кетіп, жетіп жатыр қусам бақ, жесем несіп, дәлі демен тауқуған тепен десіп, жетім демен әкем көк, шешем бесіп. Әбіш Кекілбайұлы 1939 жылы 6 желтоқсан күні Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы, Оңды ауылының Мырзайыр деген жерінде дүниеге келген. Арғатасы Жаңайұлы Қожаназар қазақтар көшін Маңғыстауға бастап келген топтан. Белгілі, білікті, беделді, дәулетті адам. Ата шаңырағын ұстап қалған ұрпағы Жаманқұл немересі Кекілбайды үйлендірген соң 1924 жылы Оңдыда қайтыс болған. 1928-31 жылдары асыра сілтеу, тәркілеу кезінде әкесі Кекілбай мекеннен көшіп Түркіменстанның Красноводск портында жүкші, Бегдаш химия кәсіпорнында біраз жыл жұмысшы болып істеп, елге 1937 жылы Баку мен Махачкала арқылы оралған соң Оңдыдағы қалқозда қалқозшы, Таушық кенішінде шахтер болды. 1942 жылы соғыс қалынып, майданда үш рет жараланып, Сталинград маңында қайтыс болады. Алайда Кекілбайдың дүниеден өткен үй ішіне бірнеше жылдан соң ғана хабарлайды. Кекілбай соғысқа аттанған жылы анасының ішінде қыз бала қалады. Оның есімін Тілектес деп қояды. Әбіш Кекілбайұлының анасы Айсәуле Жұмабайқызы дәулетті ел ішінде аты шыққан бидің отбасында дүниеге келіп тәрбиеленген. 1936 жылы әуелі Оңдыда қалқосшы, Таушықта 1942-45 жылдар аралығында Стахановшы шахтер, 1945-62 жылдары Екпінді қалқозында жұмыс істеді. Әбіш Кекілбайұлы 1947 жылы Таушықтағы мектептің бірінші сыныбына барып, 1948-54 жылдары Оңды орталау, ал 1956-57 жылдары Үштағандағы орта мектепте оқиды. Мен үшін ең қымбат ел жер әрине ол біздің қазақтың даласы. Қазақтың даласында маған айрықша қымбат нүкте керек болса осы қазіргі отырған жеріміз. Бұл жердің аты Мырзайыр деп аталады. Мен туған күні анам анау жатқан шағылдан қысқа отын алып келген, өзі екі қабат жүкті кезі ай күніне жетіп отырған. Соған қарамастан барып екі түйе томарды артып әкеліп үйдің қасына түсірген бойда өзі оң жаққа келіп отыра кеткенде
жаңағы абысындары көріп қалып жүгіріп сол күні мен жерге түсіппін, сәскенің шамасы еді дейді. Мен туған кезде осы құдықтан біздің үйіміз су алып отырған. Осы құдықтың суымен мені шомылдырған. 1947 жылы май айында мені анам алға шырет туған жеріңді көрсетемін деп осы қондық алып келді. Осы жерде анам мені осы құшағылардың арасынан ұшақтың етегін алып барып Алматы деп, мынау сенің туған жерің. Менің есімде қалған ең үлкен оқиғасын сол деп білемін. Әбіш Кекілбай өмір сынынан да өнер сынынан да сүрінбей өткен тұлға. Ол әдебиет жолындағы алтын ғұмырын өлеңмен бастап, кең тынысты үлкен жазушы ретінде аяқтады. 21 жасында жазған «Алтын шуақ» атты өлеңдер жинағы көптің ықыласына бөлен, сол кездің өзінде терең ойы мен саналы көкірегі бар екенін дәлелдеп үлгерді. Ол біріншіден еңбекқор тұлға. Содан бері Әбіштің қарымды қаламы бір тыным таппады. Әдебиеттің тамырлы тарихына терең бойлап, қазақ прозасына өлшеусіз үлес қосты. Мұны замандастары Әбіштің қазақ халқына деген шексіз махаббатымен байланыстырады. 2 жыл, 730 күн. Бұл уақыт Әбіш Кекілбаевтың өмірінде үлкен рөл атқарады. Әбіш дүниеге келерден 2 жыл бұрын тоталитарлық жүйе басталып, қазақ ұлтының бетке-ұстар мақтаныштары мен қаймақтарын қырып, қазақтың күнін азапқа айналдырушы жүйенің түкірігі жерге түспей тұрған кез еді. Ал болашақ кемеңгер 2 жасқа толған сәтте соғыс өрті тұтанып, Ұлы Отан соғысы басталды. Таяқтың 2 ұшы бар. Балалықтың балдамнен айырған сұм соғыс Әбішті нағыз ер, қайтпас қайсар қылып тәрбиеледі. Бұл уақыт қазақ әдебиеті тарихына мол сарқыт әкелді. Өйткені елі мен жерін жанынан артық жақсы көрген қазақ әдебиетінің майталмандары дәл осы кезде дүние есігін ашып жатты. Тарихта 20-шы ғасырдың 2-жартысы қазақ әдебиетінің алтын уақыты деген атқа ие болды. Мына Ғабит Мүсіреповтердің заманында оларға творческий күндер беретін, айлап беретін. Сол творческий айларында олар кітап жазатын, сондаймен айналысатын. Ал Әбіштерге ол болған жоқ. Әбіш күндіз жұмыс жасайды, келіп библиотекада болады көбіне, сосын одан келіп тамағын ішкеннен кейін біздер жатып қаламыз, ол түнде сол жұмысын жасайды. Ал демалыс күндері жұмыс жасайды, бірақ ол жұмыс жасағанда біз оның кабинетіне кіре алмаймыз. Кірсек сразу несін жабады да, неге келдің деп сосын шығып кетеміз, неге келдің. Арқасында мына жерде балдар ойнап жүреді, оған реагировать етпейді ол. Балдардың шумына ешқандай не. Сондай кісі болды. Түнімен отырып кітап жазады. Енді біраз шығармаларын білесіздер. Сол жас кезінде жазды. Біз 40 жыл Алматыда өмір сүрдік. Сол 40 жылдың ішінде барлық творчество десем өтірік емес. Даже ең соңғы Үркерменен Елең алаңды да сол жақта жазды. Ол бірдеңе жазғанда оны көріп, көзімен көріп, соны білетіндерден сұрап, сол жерлерді араламай іштеңе бөте жазбайды. Талаптыға нұр жауар дейді дана халқымыз. Талантын талаппен ұштай білген жанның болашағы жарқын болары сөзсіз. Әбіш қазақ прозасының асқары, қара сөздің зергері Мұхтар Әуезовтің шәкірті болған, жай ғана оқушы емес, сүйікті шәкіртіне айналған. Әбіш Кекілбайдың қай шығармасын алсақ та, ел мен жер тағдыры, халық бейнесі, отан сүйгіштік пен рухтың желі есіп тұрады. Арал Каспий өңірінің тарихи мәдени мұраларын қорғау деген үлкен экспедиция, үлкен қор құрылықтағы, сол қордың тең төрағасы болып Әбіш көкем сайланды. Қыркең өзі басқарды біреуін, бір төрағасы болып. Әбіш көкемнің елге келуі сол Қырымбек Көшербаевтың тұсында өте жиі болатын, айына бір кеп тұратын, айына 2 рет кеп тұратын, елдегі жиын тойдың бәрінен қалмайтын. Әбіш көкемнің елге келгені, Маңғыстауға келгені енді бір мереке еді.
соң айналасында жүріп, соның әңгімесін тыңдасақ, абыздың лебізін тыңдасақ, батасын алсақ деген оймен бәріміз шүпірлесіп қасында жүретініміз. Анша-мұншаға көп жұмысы бола бермейді ғой, уақыты бола бермейді ғой, жұмысы көп. Бірақ соның өзінде елп етіп бір елжіріп қарап қалғаны, бетіңнен сүйгені, арқаңнан қаққаны бір қанат бітіріп, сол бір эйфорияда жүретініміз. 2012 жылы Астанаға келдік, бір қалада тұрамыз Әбіш көкемізбен. Ол кісі Нұрсай адамнан депутаттық корпусқа берілген үйлерде тұрады. Содан елге барып, елдің сәлемін айтып, ауылды сағынып кеткен кезде сол Әбіш көкемнің жанына қарай тартамыз. Кларамам, қоңырауды басасың, кімсің деп сұрамайды, есік ашыла береді бірден. Соны үйге кіреміз арсалаңдап, ассалаумағалейкум көке деп, өй айналайын қайдан жүрсің керек, не таниды, не танымайды, үйіне сапырылысқан адам көп, мыңдаған адам. Қашан, мен қашан бардым, сол үйде бір қонақ болмаған кезі жоқ. Жылы жүзді, кең маңдайлы, дархан жүректі дара тұлғаның бойынан даналық пен ақыл парасат та табыла білді. Биікте, билікте жүрген жылдары өзекті мәселелерді бір ауыз сөзбен шешу қабілетімен ерекшеленді. Тіпті замандастары Әбішті Төле, Қазбек, Әйтекедей билерге теңеп, көрегенділігі мен қамқорлығын жоғары бағалады. Ауылға геологтар келіпті. Ол геологтар сосын бір орысша сөйлейтін адам жоқ ауылда, орысша сөйлейтін адам іздейді. Ситуация Әбіш еш уақытта да ойнамайды, ана жерде асық ойнап отқан балдар әлгі ләңгі теуіп жүр. Ауыл іргеде жатып кітап оқып жатады. Бір орысша кітап оқып жатыр екен, соны көріп қалады, жаңағылар, ай осы бала білсе білетін шығар деп. Соны шешесінен 2 жыл жазғы каникулда сұрап алып, бүтін Маңғыстаудың ойын, қырын бәрін аралап, сол бала кезінде соның бәрін біліп алған. Ал жаңа айтып отырмын, әңгімелері, повестері өзінің туған елінің өзімен бірге өскен жолдастары, қандай үлкен кісілерді көрді, қандай әдепті, жұмысқа талантты, сосын семьяға жақсы, ортаны ұйымдастырып отыратын адамдардың бәрін кейіпкерлері сол. Балаға деген махаббаты, мейірі, бір әкелігі жайлы айтқым келетті тұрады, себебі ол оның қасында жүрген кезде біз бір анау әке асқартау деген сияқты болады ғой. Өз әкемізден де бір жақын көрінетіндей сондай бір ғаламдық, бір махаббатқа, бір шомылып жүрген сияқты бір сезімде болатын едік. Інілері көп, өте жақсы көретін анау Иманғали ағамыз Тасмағанбет. Үйіндегі дастархандардың көбін сол Иманғали аға басқаратын. Соны біз ана не жақта жүретінбіз, етек жақта. Ет турап, қосып ет дегендей. Сондай алыптардың шылауында жүргеннің өзі бір мәртебе болатында соның бәрі бір күнде ғайып болады деп, мұнша тез жиналады деп ойламайсың ғой. Қазір үйіне барған кездерде сол бір ана орны ойсырап тұрады деген сөз болады ғой қазақта. Сондай сол. Сол нәрсе сезіледі маған. Жазушы Әбіш Кекілбаев материалды дала өмірінен алады да, өз тәжірибесіне сүйене отырып, баллада түрінде өткір драмалық прозаға айналдырады. Неміс сыншысы Зигрид Глайн Михель. Әбіш сан салалы тұлға. Ол сыншы, жазушы, публицист, тарихшы, саясаткер, мемлекет және қоғам қайраткері. Сонымен қатар қазақ және орыс тілдерінде көсіле сөйлейтін өзгеше шешен адам. Білімділіктің шыңы қарапайымдылық. Әбекен қанша жерден абыройлы, қалаулы болса да, ешқашан мұрнын көкке шүйіріп көрмеген. Жаны даладай кең, баладай нәзік болатын. Тіпті ол көшеде көрісіп қалсаңыз, сізбен де шүйіркелесіп әңгімелесе кетуші еді. Бірде Әбекен Маңғыстауға отбасымен сапар шегеді. Бір мекемелерді аралап жүргенде қасындағылар Әбішті жоғалтып алады. Сөйтсе Әбіш Кекілбай сол жердің еден жуушысымен сөйлесіп, оның айлығын және жұмысын сұрап жатыр екен. Осыдан ақ Әбекеннің әрбір қазаққа деген жанашырлығын байқауға болады. Қазақ түрік университетінде оқитын,
бізге әдебиет сабағынан емтихан өтіп жатты, бірақ тура сол емтихан болатын күні бізге Түркістанға Астанадан біраз қонақтар келетін болды. Соның ішінде белгілі тұлғалардан Әбіш Кекілбаев бар болатын. Мен Әбіш ағаны көру үшін енді балалығым шығар, бірақ емтиханнан қалып қойдым. Сөйтіп концертке барып ән айттым. Сөйтіп сол концерттен кейін мен ән айтып болғаннан кейін мынау неге гримердің залға өте бергенде мені қайтадан шақырды ортаға. Сосын мен ойладым, бір қателік жасап қойдым ба деп. Сөйтсем Әбіш ағаға бас ұсынылған екен қонақ ретінде. Ол кісі басын таңдайын кесіп маған алып келе жатыр екен. Сөйтіп осылай алақанына салып әкеп маған берді, батам, менің батам деп. Сол мен ол кезде ешқашан ұмытпаймын. Қазақ әдебиет газетінде істедім 2002 жылы. Сол кезде бірінші рет Әбіш ағадан сұхбат алдым. Ол кісі парламент сенатының депутаты болатын. Бізге ол кезде парламенттегі мынау Шерхан Мұртаза, жаңағы Фариза Оңғарсынова, Әбіш Кекілбаев сияқты үш ірі тұлғаның отырғаны сол бүкіл парламенттің кәдімгідей беделін өсіріп тұрғандай болатын. Ол енді көп ашуланбайды. Бәрінде мимі өзінен өткізіп жүре береді. Оның естіген сөздері де көп, көрген қорлықтары да көп. Бірақ оны анаған мынаған айтып, мен сүйттім ғой, мен де өзінің үндемей сол жүре береді. Алла. Бірақ ешкімге жамандық ойлаған адам емес. Эмоция үйде болған, кейде болады ғой, аяқтабақ шылдырламай тұрмайды, шыдап жүреді. Адамның бойындағы терең қасиеттер күнделікті әдет пен мінезден де білінеді. Көзі тірісінде Әбіштің арқасынан тас атып, сыртынан сөккендер де табылды. Бірақ Әбекең оларға бұрылып та қарамады, жауап та қатпады. Жұбайы Клара осындай сәттерде жазушының жанынан табыла білді. Заңғар тұлғаның дархан көңілінен кім-кімге де орын табылары анық. Дегенмен жазушы өз жүрегінен төгілген ыстық пейілді халқына арнады. Негізінде алғашқы шығармаларының бәрі ауылдың тірлігі. Ауылда қандай адамдар болды, қандай балалар болды, қандай қиындықты көрді, жетім өскен, әкесі соғыстан келмеген, сондай біреулерінің жаңа инвалид болып соғыстан солай келген, біреуінің жаңа бір шығармасында жазады, бір әлгі көрікші не бірдеңелер соғады, әйтеуір осы хозяйствоға керек заттарды, сондай адамның өмірін жазады, сондай шығармалары көп. Әбіш әдебиет майданында кемел ой, көркем сөзімен белгілі жазушы. Қандай шығармасы болса да оқушысын баурап алады. Мейлі ол өнер туралы жазсын, мейлі геология туралы жазсын, Кекілбаев ел мен жер тағдырын қосты. Сол үшін болар жазушының қай тұста да, қандай кезде де ақ қағаз бен қаламының алдында ары таза болды. Оның барлық ойы өнер мен өмірдің обалына қалмау, жалғандық пен жауапсыздыққа жол бермеу болды, дейді қаламдас әріптестері. Арман ол айтуға болады, арманға жетуге болады, жетпеуге болады. Мен өзім туралы армандан емеспін. Өзіңді қанша жерге барам деп армандасаң, іштің бітірмегенде болар едің. Ал ел туралы армандаған кезде, мен Қазақстанның үлкен алып территориясына алайық өзің қалқы болған жақсы көрем. Осы ата үлкен бабамыздан қалған кең байтақ жерді толтырып жататындай қазақ болғанын жақсы көрем. Менің ең үлкен арманым сол. Қазір қазақтың ең статистикалық алдай орта есеппен алғанда қазақтың территориясынан 5 есеге шығып тұр қазақтың саны. Сол мен жаныма батады. Әбіш Кекілбаев 1991 жылы Қазақстан Республикасы Жоғары Кеңесінің мәдениет, тіл және ұлтаралық қатынастарды дамыту жөніндегі комитетінің төрағасы болып сайланды. 1992-93 жылдары Егемен Қазақстан газетінің бас редакторы, 93-95 жылдары Қазақстан Республикасының мемлекеттік кеңесшісі, 1994-95 жылдары Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесінің төрағасы, ал 1996-2002 жылдары Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы болып істеді. 2002 жылдан бастап Қазақстан Республикасының парламенті сенатының
депутаты қызметін атқарды. Бір қазақтың нар тұлғасы еді ғой. Ол кісінің әсіресе өте өзінің дене пітіне лайықты тұлғасы, парасаты, кемеңгерлігі, көсемдігі ешкімге ұқсамайтын ерекше болатын. Біз ол кісімен алғаш енді әрине шығармалары арқылы жазушы, саясаткер Әбіш ағаны танып жүрсек, ең бірінші мен жоғарғы кеңестің 13-ші шақырылымда депутат болғанда ол кісі сол жоғарғы кеңестің төрағасы болды. Сол кезде ол кісіменен бірге біраз жұмыс істедік. Ал енді Астанаға келгенде өте қоян-қолтық жұмыс істедік. Осы Астана қаласына биыл біз 20 жыл толды деп отырмыз ғой. Осы 20 жылдық тарихында Әбіш ағаның Астананың қазақылануына, Астанада ұлттық құндылықтардың орнауына қосқан үлесі ерекше деп айтар едім. Ауыл өміріне жазылған повесть әңгімелер жинағы «Дала, балладалары» Әбіш Кекілбайұлының кең тынысты эпик суреткерлік болашағын танытады. 1974 жылы «Дәуірмен бетпе-бет сын мақалалар жинағы» «Бір уыс топырақ» 1979 жылы «Тырау-тырау тырналар» Маңғыстау түбегінің өткені, бүгіні, болашағы туралы «Ұйқыдағы арудың ояныуы» тарихи танымдық баян 1982 жылы «Шыңырау повестер жинағы» 1992-93 жылдары «Таңдамалы екі томдық» 95 жылы «Заман мен сұхбат» 1998 жылы «Азаттықтың ақтаңы» публицистикалық мақалалары толғамдары 1999 жылы 12 томдық шығармалар жинағы жарыққа шықты. Алғашқы кітабы «Бір шөкім бұлт» кітабы шығады. Сосын «Война и мирдің» екі томдығын аудара бастайды. Сөйтіп бұл жаңағы кішкене үлгере басқан болды. Балдардың бәрі де жақсы, ол кезде талант тілебі. Бәрінің де әкесі жоқ, шешесімен қолында өскен, сондай жетім өскен қой бәрісте же. Сондай балдар өте тату-тату тұрды. Содан әрі қарай жылжып кете берді ғой. Үлен жыл жасқа барды, үлен жыл жастан министерствоға кетті. Минкультурада істеді. Минкультурада жүргенде оны армияға алып кетті. Екі жыл офицерский служба алып кетті. Как раз мына Қытайменен шекарада соғыс болып отқанда сол жерде окопта бір ай жатты. Бұлана қолына тың ұстап, қаламнан басқа ештеңе ұстап көрмеген бала. Мынандай жерде бірдеңе жатса, соны атып өтеді. Клара, ана неге жатыр деп өтеді. Сосын өлгенше киімін мен кигізіп тұрдым. Бәтеңкесінің бауын байлаймын. Жолдастары бәрі күлетін еді ғой, әбеке қандай рақат деп. Әбіш Кекілбайұлының «Үркер», «Елең алаң» романдары қазақ әдебиетінің үлкен табысы ретінде бағаланып, Қазақ ксср мемлекеттік сыйлығын алды. 2001 жылы шыққан «Талайғы тараз», 2002 жылы шыққан «Шандоз тарихи тақырыпты» ғылыми дәйекпен, дерекпен түсінікті ұғымды етіп жеткізудің жаңа бағыт-бағдарын белгілеп берді. 2009 жылы «Сыр десте» деп аталатын автордың көп жылдық ой толғаулары, эссе, естелік, сөйлеген сөздерінің 5 томдық жинағы жарыққа шықты. Әбіш Кекілбайұлының көптеген шығармалары тымыды халықтары мен шетел тілдеріне аударылған. Ол Қазақ ксср мемлекеттік сыйлығының, Қазақстан Республикасы президентінің бейбітшілік және рухани келісім сыйлығының иегері. Түркі елдері қауымдастығының шешімімен түркі дүниесіне сіңірген еңбегі үшін сыйлығын алады. 2003 жылы Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев орденімен марапатталды. Қаңырап тұрған сияқты болып көрінеді. Ана үйдегі жазу үстелі жасыл түспен қапталған, содан кейін кітаптар, небір түрлі әлемнің жауһарлары жиналған, қаламсап ана жерде тұратын кіреберісте көкенің өзі бүйтіп үнемі тістеніп отырып жазып отыратын сияқты болып, кітаптары қаламдар үстінде, үстелдің үстінде жатқан кезде бір жаңағына сыртқа шығып кеткен сияқты, қайтып оралып жазуын жалғастыратын сияқты болып көрінеді.
бір сенімсіздік, қимастық болады, сенімсіздіктен көрі бір қимастық болады да. Елдің азаматтары, сол Маңғыстау облысының азаматтары да, сосын басқа да қоғамның небір түрлі саласында жүрген жігіттер сол Әбіш көкемнің атын ұлықтауға, артында қалған шығармалардың барлығын жинақтауға тырысып жатқандығы қуантады. Ол кісінің көзі тірісінде Маңғыстаудың әдеби антологиясы деген сайт ашылып, сол Әбіш көкемнің көп шығармалары сол неге сайтқа кірген, қазір электронды варианты бар. Мысалға сол жарыққа шығып, Әбіш кезет деп сондай сайт ашылып тұрса, көкемнің бір әлеміне өзің сүңгіп жүргендей болатын едік. Әбіш Кекілбаевтың көркемдік палитрасының қуаты мен қасиеті де осында. Ол ежелгі аңыз әңгімелерді бүгінгі күннің елегінен өткізіп, тарихи философиялық тұрғыдан екшеп отырады. Сол аңыз әңгімелерден күллі адам баласына ортақ адамшылық тамырларды тауып отырады. Өткен күндер шындығына бүгінгі күннің жарық сәулесін түсіреді. Кекілбаевтың суреткер ретіндегі ерекшелігінің бір парасын осы төңіректен іздеуіміз керек. Геральд Бельгер. Қазақтың қонақ жайлығы мен дархан мінезі дара жазушының жүрегінен көрініс тапқан. Кекілбаевтар шаңырағынан қонақ еш үзілмейтін. Қай уақытта келсең, қазанда бүлкілдеп қайнап жатқан дәмді ет тұратын. Сыйлы адамның берекелі шаңырағына қонақ болғандар осылай сипаттайды. Үнемі Клара мамында құрақ ұшып қарсы алып атады. Үнемі барсаң қазанда қайнаулы ет, жайылы дастархан, көл көсір, ағыл тегіл, адам арылмай сондай бір болып жататын. Күнде думан, күнде мереке. Қашан барсаң сол. Енді анау атаулы күндерде барамыз ғой өзімізде. Анау маңғыстаушы амал көрісу күнінде, наурызда бардық, Әбіш көкемнің туған күнінде, балдарының туған күнінде бір қонақ шақыра қойып қолға соғып ет тура дей салады. Әбіш көкем кеткеннен кейін Астанада бір жетім қалған сияқты күй кештік енді расында. Бақыт деген ұғым бар. Бірақ оған әркім, әр кезеңде, әр қилы жолмен келеді. Біреу ерте, біреу кеш. Әбіш Кекілбаевқа өнер мен өмір бағы қатар қонды. Көзі тірісінде де зор құрметке бөленіп, дүниеден өткеннен кейін де қазақ халқы өз перзентін ұмытпады. Қазақстанның түкпір-түкпірінен Әбіш Кекілбаев атына көше аттары берілді. Саябақтар ашылды, мұражайлар салынды. Жақында ғана Астананың қақ ортасынан Заңғар тұлғаның атындағы аллея ашылды. Жұбайы Клара ханымның айтуынша, әдебиет әлеміне кіргенде қалың ой мен тереңдіктің құшағына еніп, өзінің жазуын барынша жарияламауға тырысады. Кейін еңбекті аяқтаған соң көңілі жайланып, өзіне ырза болғандай кең көңіл Әбішке айналады екен. Әлемдік танымал журналдардың бірі әлемнің дарынды 100 жазушысының тізімін жариялаған. Солардың арасында Әбіш Кекілбаев та бар. Әбіш аға терең теңіз сияқты. Ол кісіні былай бір қарағанда өзінің тереңдігін білдірмейді. Өте сабырлы, сондай байсалды кісі. Бірақ әңгімелескен кезде жай ғана бір сөз айтса да сен ол кісінің ғұлама адам екеніне мойындайсың және іштей басың дейесің ол кісіге. Сосын мен сұхбат алу барысында ол кісінің сүйсіндіретін тағы бір қасиеті ол кісі эмоциясын көп білдірмейтін. Тікелей қарап сөйлесіп тұрасың, бірақ көзі терең тұңғиық сияқты күлімдеп солай бір қалыпта тұрады, бірақ ар жағында не болып жатқанын сездірмейді. Ол тұлғаның бір мықтылығы, ерекшелігі шығар деп ойлаймын. Әбекең тек әдебиетте ғана үлгілі болған жоқ. Өмірде де тұлғалықтың, қазақылықтың қандай болу керектігін көрсетіп кетті. Есімін қазақ халқының тарихында, қазыналы қазақ әдебиетінің тарихында алтын әріппен жазды деуге толық негіз бар. Әбіш дара тұлға, қарт Маңғыстаудың тауларындай алыстан көгеріп тұратын алып мінезді кемеңгердің жаққан шырағы еш сөнбейді. Біз бүгінгі бағдарламамызда осынау көркем дүниелерге арқа сүйей отырып, жазушының тағдырынан елінің
жерінің тағдырын көруге ұмтылдық. Жазушыны тебіренткен тану, тазару, айту, арлы үлгісіндегі өміршең ойлар кеңістігінен елдік қазынамызға ғана емес, 20-шы ғасыр өркениетінің рухани қазынасына қосылар тұғыры биік көркемдік әлемді қайыра бір елеп екшеуге тырыстық. Ал Әбіш заңғар тау. Ең қызығы, тау алыстаған сайын айқын көрінеді.